Бұл Сырым ауданына қарасты Шолағанғат су қоймасының бүгінгі келбеті. Аталмыш су қоймасының жөндеу жұмыстары өткен 2016 жылдың қазанында басталып, былтырғы жылдың шілдейінде аяқталған еді. Бұл нысан 850 гектар суармалы алқапты қалпына келтіріп, балық шаруашылығын қолға алуға мүмкіндік берді. Мы поставили сегментные затворы и полностью сброс водоската. Водоскат был предусмотрен у меня по проекту из ПРИД на четвёрточное основание. Я его весь переделал с участием проектного института «Уралвод». Укрепили, да? Конечно, все у меня тоналист, но железобетон. Ауыл тұрғындары облыс әкімімен жүздескен түсті Шолағанғат ауылдық округының тұрғындары 16 шақырымны жолдың тауқыметі мен мәдениет үйінің жоқтығын атап өтті. Сондай-ақ облыс әкімімен жүздескен тұрғындар ауылдағы құрылыс қоқыстарының көптігіне, оларды жиыстыру ісі де кенжелеп тұрғандығына шағымданды. Ауылдан кеткен жастар қайтып келіп отыр. Біреу тауық бағып отыр, мал бағамын деп жаңағысолүшін жасап отырмыз. Сол жастар келіп мына жолды істеу керек, мына 12 шақырымды бізге жол нашар, бізге жақсы көріп қой, жүргізбейді. Оған да жетеді. Мына ауылдың ішінде санат ескісі бар екен мына жерде. Енді бұл Сырым ауданына қарасты Қособа ауылы. Қазіргі таңда аталмыш ауылда 250-ден астам тұрғын үй бой түзеген. Мамыр айынан бастап мәдениет үйінің құрылысы басталыпты. Құрылысшылар мәдени нысанның іргетасын қалау үшін жұмыстанып жатыр. Дом культуры рассчитан на 200 пасы. Қособа ауылындағы мәдениет үйі 200 орындыққа арналған ғимараттың ішінде сахна мен көрермендер залы, әртістердің бөлмесі мен фойе орналасатын болады. Қазіргі таңда құрылыс нысанында 12 адам жұмыстанып жатыр. Ауыл тұрғындары іргетасы қаланып жатқан мәдениет үйі жастардың келешегі үшін қажет, ғимарат құрылысының басталғандығына қуаныштымыз деседі. Сондай-ақ қособалықтар несиеге тұрғын үй салу туралы пікірлерін де ортаға салды. Тұрғындар ауылда бой түзеген үйлердің басым көпшілігі өткен ғасырдың бел ортасында тұрғызылған дейді. Тозығы жеткен үйлерде өмір сүру қиынға соғатыны баршаға мәлім. Сол себепті ауыл тұрғындары, әсіресе ауылдық жастар үшін несиеге жаңадан баспана салу азаматтардың мәселесінің шешілуіне ықпал жасамақ. Үйлер 57 жыл салынған үйлер бәрі бітіп тұр. Мына ешқандай жаңа үй салынып жатқан жоқ. Мына әкімге айтсам, мына арыз дейді, арыз жазу керек, сосын ақша төлеу керек, сонда үй салады дейді. Ол бізге жаппайды. Мына үкіметтің жаңағы несіменен, үкіметтің программасыменен бізге үй салу керек. Сосын мына елдің адамы шауып кіреді оған, таласып кіреді. Ал әлгі ақша сал дегенге ол халық көріп отыр эфирден. Ол салмайды, жоқ болып кетеді. Оған сенбейді ешкім. Сондықтан мен сізге бір тапсырарым, мына елім көркеу үшін бір жаңа қаладағы сияқты не ипотека үй. Сол ипотека үйді бізге салу керек. Сұраныс бар ғой, да? Иә. Сұраныс бар көп. Сырым ауданындағы басты мәселенің бірі тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету болып табылады. Бүгінгі таңда ауданның таза ауыз сумен қамтылу көрсеткіші 74.5% құрайды. Биылғы жылы өңірлерді дамыту 20-20 бағдарламасының аясында Бұлдырт ауылына таза ауыз су жүргізу қолға алынды. Су құбырларының ұзындығы 18 шақырымды құрап отыр. Мамандар, құрылыс барысында отандық өнімді пайдаланып жатырмыз, жұмыстардың баршасы биылғы жылы аяқталады дейді. Биылғы жылдың өзінде облыс бойынша 50 елді мекенге таза су бармақ. Қазіргі таңда 4 километрдей трасса тартысадық. Мына подводящийді ауылға апарып қойдық, мына 60 жерінде қазып қойдық. Резервуардың астын бүкіл дейтін растительный слойды көріп тұрсыз ғой, мына снимать етіп тастағанбыз. Қанша адам жұмыс істеп жатыр сіздерде? 17 адамдай істеп жатыр общий сложности. Облысымыздағы ең өзекті мәселенің бірі жол. Аталмыш мәселені шешу үшін бюджеттен қыруар қаржы бөлінуде. Елбасының тапсырмасына сәйкес бөкей ордаға баратын жолдың құжаттарын жинау жұмыстары үшін қаржы бөлініп, келер 3 жылда жібітсу жол салынбақшы. Ал бұл Сырым ауданы орталығының іргесінде орналасқан Өлең тауылына кіреберіс жолдың жөндеу жұмыстары. Жолдың ұзындығы 1 шақырымды құрайды. Жөндеу көрген жол қазан айынан бастап ауыл тұрғындарының игілігіне берілмек. Ажар Хамитова, Ербол Аманжан, Рустам Жұмашев, ТДК Грек телеарнасы.